Бірінші қаңтардан басталатын міндетті медициналық сақтандыру жүйесі туралы ақпараттандыру жұмыстары жалғасуда. Учаскелік емханаға тіркелмегендер қажетті медициналық көмек ала алмайды. Дәлірек айтсақ, кейбір медициналық қызмет ақылы болмақ. Осыны әр тұрғын түсінуі қажет. Денсаулық өмір кепілі. Бүгін жауапты мекеме қызметкерлері өңірдегі медицина университетінде ақ халатты және денсаулық сақтау мекемесінің өкілдеріне ақпараттық дәріс оқыды.